Қарағанды облысында 75 жастағы зейнеткерді алдап, ірі көлемде ақша алып кеткен алаяқ ұсталды. Ол қарияға телефон соғып, өзін полиция қызметкерімін деп таныстырып, қызының жол апатына кінәлі екенін хабарлайды. Қылмыскер жауапкершіліктен босату үшін ақша талап еткен, жәбірленуші қоңырау шалған адамның жанындағы келіншектің дауысын қызына ұқсатқан соң сұраған ақшасын беруге бірден келіседі. Сәлден кейін үйіне келген курьердің қолына жылдар бойы жинаған барлық қаражатын ұстата салған. 19 000 евро және 14 700 доллар. Кейіннен алданғанын біліп полицияға шағымданады. Тәртіп сақшылары күдіктіні Астана қаласындағы банкоматқа ақша салып тұрған жерінен қолға түсірді. Ол Тараз қаласының 19 жастағы тұрғыны болып шықты. Жалпы жыл басынан бері алаяқтардың арбауына түскен 80 адамнан арыз түскен. Жедел іс-шаралар нәтижесінде 27 қылмыскер ұсталды, дейді полиция департаментінің баспасөз қызметі. Оның 5-еуі кәмелет жасқа толмаған болса, 13-і такси жүргізушісі. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 190 бабы 4-ші бөлігімен қылмыстық іс тіркелді. Яғни аса ірі мөлшердегі алаяқтық фактісі. Ұсталған адамда өзімен бірге 17 800 евро, 115 000 теңге және iPhone 14 маркалы ұялы телефоны болған.